Қайырлы күн, тікелей эфирде ақпарат, студияда Армангүл Тоқтамұрат, сурдаударма Шырын Жаңғабыл. Елордада өтіп жатқан әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшыларының 7-ші съезі қорытындыланып, декларациясы қабылданды. Оның мәтінін Англикан шіркеуінің арнайы өкілі Доркинг епископы Джо Бейли өз оқыды. 35 тармақтан тұратын құжатта қазіргі таңдағы жаһандық проблемалар барынша қамтылған, декларация бүкіл әлемдегі саяси көшбасшыларға, дін қайраткерлеріне, халықаралық ұйым, азаматтық қоғам институттарына беріледі. Біз әлемнің пандемиядан кейінгі дамуы мен әлемдік процестердің жаһандануы және қауіпсіздікке төнетін қатерлерінде әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің съезі бейбітшілік пен ынтымақтастық үшін диалогты нығайту, сондай-ақ рухани және адамгершілік құндылықтарды ілгерілетуде маңызды рөл атқаратынын мәлімдейміз. Декларация Біріккен ұлттар ұйымы бас ассамблеясының 77-ші сессиясының ресми құжаты ретінде таратылады. Біз Қазақстан республикасына съезді тамаша ұйымдастырған үшін, ал Қазақстан халқына мейірімділігі мен қонақжайлылығы үшін алғысымызды білдіреміз. Сондай-ақ съезде Ватикан басшысы Рим папасы Франциск сөз сөйледі. Барша адамның әдемілік пен ашық аспанға деген махаббатын қорғауымыз керек. Қазақстан әнұранда айтылған алтын күн аспаны дегендей жайдан жай айтылмайды. Алланың жаратқан жарығын қорғай білейік, деді ол. Біз әлемнің түкпір-түкпірінен келіп, діндерімізбен мәдениетіміздің байлығын көрсеттік. Осы дінаралық диалог үшін бәріміз күш-жігерімізді арнадық. Пандемия ғана емес, соғыс өртімен арпалысып отырған әлемде біз үшін шынайы диалог, бейбіт қарым-қатынас маңызды. Сондықтан біз бейбітшілік пен бірлікке бірге ұмтылуымыз керек. Осы съезді ұйымдастырған, дәстүрі мен мәдениетін, бейбіт сүйгіштігін көрсеткен Қазақстан халқына алғыс білдіремін. Әлемдік және дәстүрлі діндер лидерлерінің 7-ші съезін қорытындылау кезінде мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаев әлемдік деңгейдегі рухани кеш көшбасшыларға алғыс айтты. Қазақ жері екі күннің бірі түрлі мәдениеттердің сындарлы сұхбат орнына айналды. Дүние жүзіндегі беделді дін басшылар бір шаңырақтың астына жиналды. Шын мәнінде бәріміздің мақсатымыз бір. Бұл өркениеттер үндестігін орнату және бейбітшілік пен тұрақтылықты нығайту, деді президент. Мемлекет басшысы съезде көптеген салмақты ой, салиқалы пікір айтылған атап өтті. Қасым-Жомарт Тоқаев Ватикан басшысы Рим папасы Франциске елімізге жасаған тарихи сапары және съезд жұмысына белсене қатысқаны үшін ризашылығын білдірді. Осы орайда аса қадірлі Рим папасы Франциске елімізге тарихи сапармен келгені үшін Қазақстан халқының және жеке өз атымнан тағы да шынайы алғыс білдіремін. Съезд жұмысына өзіңіздің берсене қатысуыңыз біз үшін зор мәртебе. Сіздің әлем жұртшылығына арнаған үндеуіңіз жер жүзіндегі миллиондаған адамға үміт пен сенім сыйлағаны анық. Америкалық The National Interest журналы президент Қасым-Жомарт Тоқаевтың мақаласын жариялады. Онда мемлекет басшысы әлемдік және дәстүрлі діндер көшбасшылары 7-ші съезінің мақсаты туралы жазған. Президент атап өткендей, қазіргі күрделі жағдайда мемлекеттер арасында кедергілер туындатқаннан гөрі байланыс орнату аса қажет. Біздің сеніміз бейбітшілікке ұмтылыс кезінде шешуші рөл атқарды. Жанашырлық, әлеуметтік әділдік және адамгершілік секілді құндылықтар бәрімізге ортақ. Әлемде бейбітшілік орнату үшін бұл өте маңызды. Қазіргі жаһандану кезеңінде түрлі қайшылықтарға қарамастан қалыптасқан келіспеушіліктерді еңсере аламыз, деп жазды президент. Қасым-Жомарт Тоқаевтың сөзінше, діни әртүрлік бірлікке кедергі бола алмайды. Мақалада президент аймақта бейбітшілік пен қауіпсіздікті қалыпқа келтіру үшін дін көшбасшылары ортақ ұйғарымға келеді, деп сенеді және осыған күш біріктіреді, деп үміттенеді. Қазақстан форумды ұйымдастырушы ел ретінде осы басымдықтарды қолдайды. Еуразияның жүрегінде сенім орнату өте маңызды. Қазіргі күрделі жағдайда біз кедергі емес, мемлекеттер арасында көпір болуға тырысуымыз керек. Қандай да бір келіспеушілігі бар тараптарды біз келіссөз үшін Қазақстанға шақырамыз. Зорлық, зомбылық пен жек көрушілік жаратушының қалауы емес, деп жазды мемлекет басшысы. Еске сала кетейік, кеше Қасым-Жомарт Тоқаев дін көшбасшылары съезінде қазақ жері батыс пен шығыс арасындағы көпір деп айтқан болатын.
Әлемдік және дәстүрлі діндер съезінің бүгінгідей аумалы төкпелі уақытта ұйымдастырылуы бейбітшілікті насихаттау үшін өте маңызды. Түркиялық ғалымдар Қазақстандағы дін лидерлерінің жиына жоғары баға беріп отыр. Өркениетті қоғам құруда діннің рөлі қашанда ерекше болған. Сондықтан адамзатты бірігуге татулыққа үндеген дін басшыларының миссиясы қазіргі әлемге аса қажет, дейді сарапшылар. Әлемдегі соғысты болдырма, бейбітшілікті қамтамасыз ету, ең алдымен адамдар арасында, елдер арасында түсіністікте жатады. Міне, осы орайда әлемде бейбітшілікті сақтайтын, татулықты сақтайтын, игілікке, жақсылыққа шақыратын әрқашанда діндер болған. Ең осы діндердің, дин басшыларының Қазақстанда келуі өте маңызды. Тағы бір осы съездің маңыздылығы бұған енді Ватикандағы попта кеп жатыр. Бұ нені көрсетеді? Демек Қазақстан 20 жылда осы миссиясында әлем бейбітшілігіне, әлемдер арасында түсіністікке деген жұмыстарында бір сенім орнатқан. Әлемдік дін басшылар съезінің Қазақстанда өткізілуі Қазақстанның әлемдегі маңызды диалог алаңдарының бірі екендігін көрсетеді. Бүгінде дүниежүзі хаос жағдайында тұр. Әр жерде соғыстар, қақтығыстар, геноцидтер болып жатыр. Бұл жағдайда бейбітшілікті насихаттайтын, адамдарды біріктіруге бағытталған жиын өткізудің маңыздылығы ерекше. Себебі кез келген қақтығыс, түсінбеушілік тек қана диалог арқылы шешілуі тиіс. Діндер съезіне Рим папасының арнайы келуі бұл жиынның қаншалықты маңызды екендігін айқындап тұр. Нью-Йоркте Біріккен Ұлттар Ұйымы бас ассамблеясының 77-ші сессиясы басталды. Биылғы жиынның күн тәртібі енді бекітіледі, десе де сарапшылар негізгі тақырып Украинадағы соғыс болары даусыз дейді. Қазір бізбен тікелей байланысқа тілшіміз Жалғас Сәдібекұлы шығып тұр. Жалғас, қайырлы күн. Бұл жолғы бас қосуда тағы қандай мәселелер талқыға салынуы мүмкін? Рахмет, студия. Биылғы сессияда қаралатын өзекті мәселелер өте көп. Оның ішінде жаһандық экономикалық дағдарыс басты тақырыптардың бірі болмақ. Біріккен Ұлттар Ұйымының бас хатшысы жиында ортаға салынуы тиіс негізгі тақырыптарды атады. Бағаның өсуі, сатып алу қабілетінің төмендеуі, азық-түлік тапшылығы және әлемдік рецессия қаупі, әлең сермеген пандемия және маймыл шешегі, сондай-ақ өлімге әкеліп жатқан ыстық, дауыл, су тасқыны және басқа да табиғи апаттар. Өздеріңіз естігендей, Украинадағы соғыс күн тәртібіндегі мәселелердің ішінде жоқ. Алайда мұның негізгі тақырып болары анық, дейді сарапшылар. Себебі бас хатшы атап өткен өзекті проблемалардың көбі Ресей-Украина қақтығысынан кейін ушыға түсті. Бүгін ұйымның бас ассамблеясының төрағасы болып сайланған мажар дипломаты да бірінші кезекте осы соғысты тоқтатып, Біріккен Ұлттар Ұйымын реформалауға күш салатынын мәлімдеді. Қақтығыс екінші дүниежүзілік соғыстан бері болмаған гуманитарлық дағдарысты тудырды. Егер қырағы қам қарекет жасамасақ, қанша жек көріп айыптасақ та, соғыс халықаралық аренада жиі қайталануы мүмкін. 40 жылда ядролық қаруды қолдану қаупі дәл бүгінгідей болған емес. Бұл сұмдық шындық бәрімізді қарусыздандыру мәселесі төңірегінде бірігуге шақырады. Биылғы сессияның тағы бір ерекшелігі, ковидке қатысты көптеген шектеулер алынып тасталды. Былтыр көп елдің делегациясы жиынға онлайн қатысса, бұл жолы ассамблеяға мүше 193 елдің басшылары толық келуі мүмкін. Оның ішінде Қазақстан президенті Қасым Жомарт Тоқаев та қатысады деп жоспарланған. Студия. Рахмет, Жалғас. Украина президенті Владимир Зеленский Мәскеуді Кривой Рог қаласын суға батырғысы келеді деп айыптады. Өйткені ресейліктердің зымырандық шабуылына гидротехникалық инфрақұрылым нысандары ұшырап, Ингулец өзенінің деңгейі көтерілген, Мәскеу болса көрші елде азаматтық нысандарды әдейі көздеді деген мәліметтерді үнемі жоққа шығарып келеді. Ал Харьков облысында Украина армиясы қыркүйектің 6-сынан бері 7-8,5 мың шаршы шақырым аумақпен 388 елді мекенді ресей әскерінен азат етті. Қазір Украин жонгерлері шығыстағы Донбас пен оңтүстіктегі Херсон облысын қайтару үшін қарымта шабуылға кірісіп жатыр. Әзербайжан мен Армения атысты тоқтатуға келісті. Бұл туралы Армения қауіпсіздік кеңесі мәлімдеп отыр. Алайда Баку жаңа ымыраға қатысты әзірге түсініктеме берген жоқ. Соңғы ақпаратқа жүгінсек, екі ел шекарасында болған қарулы қақтығыстан 170-тен астам адам мерт болған. Қаза тапқандардың 71-і Әзербайжан жауынгерлері, ал Армения 105 жауынгерін жоғалтқан. Қазір тараптар әскери жанжалдың қайта басталуына бір-бірін кінәлап отыр. Ресми Ереванның сөзінше, Әзербайжан армиясы Арменияның 10 шаршы шақырым аумағын басып алған. Баку болса, қарсы жақты Келбаджар ауданына шабуыл жасады деп айыптады.
Елге оралсақ, Нұрсұлтан қалалық мәслихаты Елорда атауын Астана деп өзгерту жөнінде шешім қабылдады. Мәслихат депутаттары бір ауыздан дауыс берді. 2019 жылы әкімдік тарапынан маңдайша, бланк, мөрлерді өзгертуге 30 миллион теңге жұмсалған. Ал соңғы 3 жылда барлық мемлекеттік органдар цифрлық құжат айналымына көшті. Менің ойымша осыны ескеру отыр, биыл шығындар әлдеқайда аз болады. Себебі қазір көптеген мемлекеттік орган ресми бланкпен ештеңе жібермейді. Барлығы ЕЦК-қа қолданады. 7 жылдық президент мандаты елде саяси бәсекелестікті арттыра түседі. Алматы қаласының тұрғындары жолдауда айтылған әлеуметтік бастамаларға қатысты да өз пікірлерін білдіріп жатыр. 7 жылдық сайлану бұл бізге тұрақтылықты береді, яғни ол демократияның белгісі, өйткені әлем елдерінде алдыңғы қатарлы елдерде бұл бұрыннан бар нәрсе. 7 жылдығы отырған адам, мысалы, көп отырған адам көп жасайды деп ойлаймын өзім енді. Елді көркейіп кетеді деп енді. Қарап отырсың, сол екен 7 жыл отырған адам, ұзақ тірліктер, пландар көп болады. 4 жылда мысалы үлгермей қалған затын 7 жылда бірталай зат үлгереді деген сөз. Қаңтар айындағы оқиғадан кейін осындай өзгертулер болып жатқаны мемлекетте қуантады көзді, жастарды. Пособие 1,5 жасқа дейін балаларға, потом 18 жасқа дейінгі балаларға мемлекеттен көмек 50% қордан беріледі деген. Бұл біріншіден жас отбасылар болса, оларға өте жақсы көмек деп ойлаймын. Президенттік мандатын 7 жыл қылғаны өте дұрыс шешім деп ойлаймын. Өйткені ол демократиялық мемлекеттердің қатарына кірудің ең бірінші жолы деп ойлаймын. Түркістан облысында екі ауылдың оқушылары жаппай төбелесіп бір бала көз жұмды. Кентау қаласының Қарнақ ауылы мен Шекербұлақ елді мекенінің жасөспірімдері өзара ерегіскен. Кесірінен 10-шы сынып оқушысы пышақ жарақатынан қайтыс болды. Полиция күдікті ретінде көрші ауылда тұратын жасөспірімді қамауға алды. Бүгінгі таңда Қазақстан Республикасы Қылмыстық кодексінің 99-шы бабы 2-ші бөлігі, яғни адам өлтіру бойынша сотқа дейінгі тергеу амалдары жүргізілуде. Сонымен қатар, бұл тұрмыстық жанжалға қатысқан басқа да қатысушыларды іздеу жұмыстары жүргізілуде. Осы жексенбі көптен күткен жекпе-жектің куәсі боламыз. Головкин-Канело трилогиясын Қазақстан және Қазспорт телеарналары тікелей эфирде көрсет. Лас-Вегаста өтетін бокс кеші Нұрсұлтан уақытымен 18-42 күні таңғы 06:00-де басталады. Жекпе-жек алдында еліміздің әнұранын Димаш Құдайберген орындайды. Әлем чемпионы Геннадий Головкин мен мексикалық Сауль Канело Альварес екінші орта салмақтағы абсолютті әлем чемпионы атағын сарапқа салады. Сонымен қатар жекпе-жек Қазақстан нүкте ТВ қосымшасынан Қазспорт нүкте КЗ және Қазақстан нүкте ТВ сайттарынан онлайн көрсетіледі. Әзірге келіп түскен ақпарат легі осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Әрі қарай ауа райы туралы мәлімет.